Әбу Насыр ибн Мұхаммед әл-Фараби. Қашықтасың, қашықтасың, туған жер, қалың елім. Не бір жүйрік болдырып, жарау деген, шаршадым мен, қанатым талды менің, шаңқыт жолға сарылып, қарауменен. Кері оралмай жылдарым жатыр ағып, қасіреттің жасына көз жуынар. О, жаратқан, көп неткен ақымағың, құм сықылды тез ысып, тез суынар. Әбу Насыр ибн Мұхаммед әл-Фараби. Қағаздың түсіп бетіне, сызақтың бейне тартылған, сап болып жігер сарқылған, көздесе өмір өтіне, қайыспай тұрсын артылған, соны беріп кетеміз молында, армандап аңсап өтеміз, біз ол мұрат жолында. Әл Фараби. Бауырым, қанша сүйгенмен, өтеді өмір күйбен мен, шындыққа бас тік алулық, пенделікпен бұл аулақ, жататын лайым жаңғырып, бұл ғұмыр емес мәңгілік. Бейопа мына заманда бақыл боп кетер адам да, жұрт кілең күнін көп қызық жіберер зая өткізіп.